Байұзақ Демекбаев атындағы 271-ші орта мектептің 4-ші сынып оқушысы Кенішбек Нұрислам. Мұқағали Мақатаев. Кел, болашақ. Көп көрмедім, ұмтылдым көп, терледім. Үміт еттім, ұмтылдым көп, терледім. Аш көзденіп, қайтейін ей, болашақ. Көрмеген күндерімді өткер менің. Сапалақ сан ой мені мезі қылды. Сен түйсін, түйсінбеген сезімімді. Атан жұртса арқамнан мыңқ етпеген. Айыптасаң өзің біл төзімімді. Жөн жорығына аттандым, кезіп жүрдім. Мен бір сәт дамылдадым, көзімді ілдім. Жазылмаған жырымды жалғайсың ба? Жаңа жыр бастайсың ба, өзің білгін. Жөн болмас сірә өмірмен ұстасқаным. Бір ғұмыр дүниемен құшпас бірің. Күннің шығып келеді, ей болашақ, бесінге ауып барады түскі аспаным. Өмір мәңгі уақыт, мүмкін елес. Кел болашақ сауық, күлкіңе күш. Бір күн, бір күн шықса, бір күннің батуы анық, екі күннің тұруы мүмкін емес.